Омар Хайямның 10 нақыл сөзі. Адамның санасы қаншалықты төмен болса, ол мұрнын соншалықты аспанға шүйреді. Маған адамның кедейлігі емес, оның ойы мен жанының кедейлігі қынжылдады. Жұлынған гүл сыйлануы тиіс. Жазыла бастаған өлең аяқталуы. Ал сүйікті елің бақытты. Олай болмаса, әлің жетпеген тірлікті бастамауың керек. Жас та өтер. Бірте-бірте кәрі де өтер. Баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер. Жаханда мәңгі жасар жан жоқ сыры. Кетеміз. Кетті. Келер. Тағы кетер. Өмір сүрудің екі заңын білген адам бақытты болар. Бірі не болса соны жей бермей, азығына талға мен қарайтын жан. Бірі кім болса соны мен дос болмай, айналасындағы достарын жөнімен таңдай білетін адам. Ей көңілім, сыйлық күтпе бұл заманнан қараңғы. Уақыт озар барлығынан шаңғап тұрып адамды. Дертің әр сәт күшейеді, ауырады тынымсыз. Күткенменен мұна уақыт емдемейді жараңды. Біреуге риясыз сену, оның қолына өз еркіңмен өткір қанжар сатқаның. Лыпып тұрған қанжармен ол сені қорғауы да мүмкін, бауыздауы да мүмкін. Бәрін түсіндіруге болады, бірақ бәріне емес. Өмірде дана секілді сүргің келсе екі бас қағидан жаттап ал. Әр нәрсені жегенше аш қалғаның дұрыс. Әр кіммен өмір сүргенше жалғыз болған дұрыс. Көздер сөйлей алады. Қуаныштан күледі, жылайды алады. Көздермен естен адастыруға да, жылата да аласың. Сөздермен алдауға болады. Бірақ көзбен алдау мүмкін емес. Адамның көздерінде тылсым күш жатыр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.